Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қадірменді көрермен, эфирде әлеңке жол хабары. Біз бүгінгі хабарымызда Көкшетау қаласындағы мамандандырылған облыстық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің атқарып жатқан игілікті істері, жаттықтырушылардың тынымсыз еңбегі, спортқа енді ғана ден қоя бастаған ұландардың алғашқы қадамдары жайлы әңгімелейтін боламыз. Қол жеткізген табыстарды одан әрі жетілдіре түсеміз дейді облыстық мамандандырған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің директоры, Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген жаттықтырушы Әлімжан Молдағалиев. Жаңа оқу жылы да енді басталды. Жерлестеріміз алда өтетін бірнеше жарыстарға дайындық жасады. Қазіргі таңда каратэшілер де ел чемпионатын күтіп отыр. Мамандандырған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің каратэшілері жақын арада Ақтөбе қаласында болатын республикалық жарысқа міне жан жақты дайындық жасауда. Олар әрбір жаттығу сайын аянбай маңдай тер төгіп өздерін шынықтыру үстінде. Негізгі мақсаттары облысымызға тағы да жүлделі орындар әкелу. Әкелі балалы Сәкен және Данияр Рахымжановтар тынымсыз еңбектің арқасында әлем мен Азияға танымал талант каратэшілер дайындап шығарды. Сексеннен астам біздің осы отделениеде каратэден балалар дайындалып жатыр. Ішінде енді ересек балалар бар, жас балалар, жасөспірім и жаңа бастап жатқан жаңа балалар бар биылдан бастап. Осы күнге дейін мектепте біздің табысымыз жоғары деп айтуға болады. Міне былтыр ғана өтті осы Японияда каратэден әлем чемпионаты өтті. Соның ішінде төрт ересек балалардан, ер арасында бір жасөспірімнің арасында балалардан бізде әлем чемпионатына қатысты. Ташымов Әділ деген біздің ересектер арасында ауыр салмақта әлем чемпионы болды. Бұл тарихта Қазақстан бойынша төртінші ересектер арасында чемпион болып тұр. Оған дейін бір ер адам азамат, екі қыз азамат бізде Қазақстанда чемпион мері болған. Енді бұл үлкен дәреже Қазақстанның атына келтірген. Одан кейін Мажитов Шахман деген баламыз финалға шығып күміс медаль алды. Финалда жапондық спортшыда ұтылып. Одан үшінші орында бізде мынау Дик Илья деген баламыз тоже ересектер арасында үшінші орын алды. Тем более бұл бала жасөспірімдер арасында кезінде қатысып әлем чемпионы болған. Сондықтан енді біздің Қазақстанның атынан барған біздің Көкшетаудың балалары осы мектептің балалары үлкен дәрежеде мүмкін айтуға болады. Үлкен бір жеңістікке жетіп отырмыз. Соның өзіне мынау әлемдік председатель Всемирной федерации дейді. Сол биыл тағы осы Көкшетауға келейін деп отыр. Оның өзі келген осы бізге келіп бірнеше рет ол кісі семинар өткізген. Сол Қазақстанның ішінде айтып отыр дейді. Біздің балалардың өте жоғары дәрежеде өнер көрсеткенін ол өзі сол жарыста атап өтті деп. Сондықтан да енді оның асын артында еріп келе жатқан балалар да бар. Қазақстандық мына біріншіліктерде, қазақстандық чемпионаттарда біздің өзі өте үлкен жоғары дәрежеде балалар табысқа ие болып жүр. Енді біздің мектебінде мысалға айтқанда мақтанып айтуға болады. Осы солтүстік жақта, орталық Қазақстанда енді біз енді біріншілікте тұрмыз. Қазақстан бойынша міне 4-5-тікке кіреміз өзі біздің Көкшетаудың балалары. Мамандандырылған спорт мектебінің каратэшілері қандай деп болмасын жарысқа жан жақты дайындалады. Олар соның нәтижесін де көріп жүр. Анам 6 жасына әкелгенде мен бірінші бапкерім Рахимжанов Данияр Сәкенұлы болған. Сонда бірінші тренировка қиындау болған. Мен жалпы 13 рет Қазақстан чемпион болдым. Осы жылда әлем чемпионатында
күміс медаль алдым. Соған үлкен рахмет мен бапкеріме, Рахимжанов Сәкен Балташұлына, және де Рахимжанов Зейнер Сәкенұлына. Пришел в карате с 8 лет. Первый мой тренер Мукитанов Кенесары Хамитович. Потом вошел в сборную области. Это уже где-то около 14-15 лет мне было. Я в сборную области вошел. Готовился к чемпионату Азии, к чемпионату мира под руководством Рахимжанова Сакен Балташевича, также Даниара. Рахимжанова Даниара Сакеновича. 14-15 лет выиграл свой чемпионат Азии, выиграл чемпионат мира среди юниоров. На последнем своем чемпионате, на международном, последний старт это был в Японии. Среди взрослых я стал третьим, занял бронзовую медаль. Наша команда тогда очень неплохо выступила, вся сборная очень хорошо выступила, наша Акмолинская область неплохо выступила. Все приехали с медалями. Спорттың жеті түрінен үздік нәтижеге қол жеткізіп жүрген облыстық мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің шәкірттерінің шығар биігі әлі алда. Қазіргі таңда 634 спортшы айналысады біздің спорт мектебімізде. Қалан жан-жақ мөлтек аудандарында филиалдарымыз бар. Оған қоса бізде Бурабай ауданында, Жасыл ауылы және Абылайхан ауылдарында филиалдарымыз бар. Енді нәтиже туралы айтып кетсек, биыл біздің спорт мектебіміз өте жоғары деңгейге жоғары нәтижеге жеттік. Өйткені бір жылдың ішінде біздің жаттықтырушыларымыз екі халықаралық дәрежедегі спорт шеберін дайындады. Оған қоса 12 спорт шебері және 30-дан астам спорт шеберіне үміткер. Енді осы жаңа айтып кетсек, енді көбінесе каратэ кёкушинкай спорт түрінен әлем чемпионы және әлем чемпионаттарының жүлдегерлері дайындалды. Оған қоса қоян-қолтық жаңа бөлімшінің спортшылары жақсы нәтиже көрсетті. Каратэ кёкушинкай және спорттық би. Халықаралық дәрежедегі спорт шеберін дайындаған бізде каратэ бөлімшенің жаттықтырушылары ол Рахымжанов Сәкен Балташұлы және Рахымжанов Данияр Сәкенұлы. Екі бірдей халықаралық спорт шебері дайындады. Оның ішінде Ташим Әділ және Мажитов Шахман атты спортшыларымыз. Олар Жапонияда болған әлем чемпионатында бірінші орынға ие болды. Және де жаңадан ашылып кеткен, айтып отырмыз, бір-ақ жыл болды ашылған спорттық би бөлімшіне екі бірдей спорт шеберін дайындадық. Олардың дайындаған Шарипова Эльмира Надеровна деген жаттықтырушымыз, оның жаңа шәкірттері Аманжолова Мадина және Шевченко Максим. Және де өте жоғары деңгейге жеткен каратэ кёкушинкайдың бөлімшінің спортшылары төрт бірдей спорт шебері дайындады. Оларды баптайтын Молдағали Әлімжан Қайратұлы, ол кісі осы біздің мекемеміздің басшысы, және Такенов Азамат Айдарханұлы. Биылғы жылы енді біз былтырғы жылға қарағанда одан да көп балалар қабылдадық. Өйткені жаңа бастауыш топтарға біз 200-ден астам балалар жаңадан қабылдап алдық. Енді бастамасы жаман емес, ары қаратай одан да жоғары деңгейге жетеміз деген үміттіміз. Спорттың бұл түрінің біздің облысымызда 2015 жылдан бастап қана өзінің бастау бұлағын алғанына қарамастан балғын спортшылар әжептәуір табыстарға қол жеткізді. Олар бірнеше мәрте республикалық жарыстарда жүлделі орындардан көрінді. Ендігі мақсаттары алдағы қараша айында Шүйсінісі қаласындағы жақсы екі базасында өтетін республикалық жарыста тағы да жарқырап көріну.
Я сама занималась более 10 лет. Вот. После я окончила Кустанайский спортивный колледж. И сейчас, вот не так давно, стала сама преподавать. Вот. Конечно, тренерская работа – это очень тяжелая. Я сама тренировалась, я знаю, как нас тренировали, что это такое. Но сейчас потихоньку беру пример со старших тренеров. Вот Бориса Владимировича, который нас тренировал, Шкробот Андрей Михайлович. Ну, пока не так мало тренирую, но за это время у нас детки уже успели преуспеть. Сейчас мы готовимся на чемпионат Республики Казахстана, который будем проводить в Щучинске с 17 по 27 ноября. Бадминтонмен уже 5 жыл айналысам. Маған бадминтон ұнайды, өйткені бадминтон ептілікке, ойға, спортқа көмектеседі. Менің бапкерім Владимир Григорьевич Андрей Михайлович. Олар менің келгеннен бері менімен жұмыс істеп жатыр. Мен Дүкенова Жанелмен жұптасып ойнаймын. Ол бірінші сменада тренироваться етеді. Мен өте көп жарыстарға қатыстым. Республиканский Ақмоланың ішінде де қатыстым. Мен Владимир Григорьевич және Андрей Михайловичқа өте көп рахметімді айтамын, өйткені келгеннен бері менің қасымда көмектесіп жүрдім. В четвертом классе к нам пришел в начале года тренер и сказал: «Вот есть такая секция бадминтон, приходите все желающие». Я тогда бросила танцы и, получается, сказала маме: «Можем мне пойти на бадминтон, попробовать этот вид спорта?» И она такая говорит: «Да, конечно». И до сих пор вот хожу, нравится мне этот вид спорта. Мен мектепте барамын, сон мектепте келемін, демді ауыстырамын, тосын тамақ ішіп ұйықтаймын, тосын мен апа тұрғызады, тосын мен бадминтонға барып жүрем. Қоян қолтық ұрыстырымен айналысы үшіландар өткен жылығына оқ жетпес балалар мен жасөспірімдер футбол мектебінің базасында салынған міне мынау жабық тамаша әлемдік стандартқа сай спортзалда дайындық жасайды. Ардақты ағайын, қадірменді көрермен, сіздердің көріп тамашалағандарыңыз Олимпия жол хабары. Біз бүгінгі хабарымызда облыстық мамандандырған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің бүгінгі таңда атқарып жатқан игілікті істері жайлы айттық. Спортшыларымыздың алдағы жарыстарға дайындығы да осы хабар барысында сіздердің назарларыңызға ұсынылды. Олай болса, біз жерлес жасөспірім спортшыларды әлі де талай биіктерден көрейік ағайын. Келесі кездескенше сау сәлеметте болыңыздар.